Йоу, барлықтарыңа салам, сендер лайк. Короче, достар, бүгін біз Skyblock-тың үшінші сериясын жалғастырамыз. Короче, мен қазір екі ақ адам болып ойнап жатырық. Жанымда Рома деген досым бар, міне, Рома деген досым бар. Ода Discord, анау мынау деген жоқ, так что ол өзі осылай жүріп ойнай береді. Қазір біз, короче, портал саламыз осы видеода. Порталдың орны дайын тұр. Осы жерге әдемі портал салып, порталға барып, адта не бар екенін көретін боламыз. Короче, мен сендерден бір ақ нәрсе сұраймын: менің каналыма жазылып, видеомды қолдап, лайктарыңды басып, в общем, 3 минуттан артық видеоны көрсеңдер, сендерге рахмет айтатын едім. Хотя бы или до конца көріп тұрсаңдар, сол кезде видеом рекомендацияға шығады. Так, короче, бізде қазір Рома ана жақта лағып жүр. Енді бізде қазір жұмысымызды істей берейік. Угольмен аламыз. Декоративный блоктан шамалы керек болады, мынандай бізге заттар керек болады, қазір көрсетемін. Чуть-чуть факел керек болады, қазір әдемілеп алтын жасайтын боламыз соның. Так, обсидиан дейді, обсидианмен ол жаққа қарай барамыз. Две стихии дейді. Короче, обсидианды алдық наконец-то біз. И осы жерге біреу, екеу, үшеу, по идее, иә, осылай. И мынаны бүйтіп көтереміз на всякий пожар. И біреу, екеу, үшеу. И бұны да саламыз. По идее, сосын мына жақта да біреу. Ойбай, ойбай, ойбай. Шатасып кеттім, шатасып кеттім. Так, мынаны сындырып тастау керек. Все, енді, по идее, осыны үшеу көтеріп, по идее, мыналай былай қарай жаппайтын бе еді, иә? Мен деген ондай қатты Майнкрафтты біле бермеймін. Қазір негізі адам бізде көптеу тұғын, но кіре алмай қалды кейбіреулер, өйткені бізде түнге қарай түсіріп жатырық қазір біз. Бір проблемалардың кесірінен кіре алмай қалды. Так, Рома қарап тұр. Мына іште бізде адымыз дайын. Адтың порталын мынандай қылып салдым. Ровно болды, по идее, ортаға да. Все, ровно болды. Кеттік, жүр. Қазір от бар бізде. Отты жағамыз. Опа, кірме, кірме, кірме. Бірге барамыз, бірге барамыз деп жазып жіберейін. Так, мына ішке бүйтіп бүйтіп екі не қоямыз. Сонымен, мына жаққа факел алып, факел қоямыз. Так, мына ішке факел қоямыз. Мынаны бүйтіп, так, осылай, осылай, осылай істейміз да. Так, енді не істейміз бұған? Бізде не бар? Бірдеңке бар тұғын, кстати. Опа, анау сиырларыма тамақ беріп, шамалы көбейтіп жіберейін. Кел, му му болыңдар бір бірімен. Опа, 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 опа. О, новый. Мына сиырдың атын қойыңдар, давай, комментке сиырдың атын қояйық. Все, короче, мен онда қазір немді жасай. Короче, достар, біз адқа барайын деп шештік. Рома бара ма, білмеймін, но мен өзім кетіп баратырмын. А, адқа барамын дейді. Ну, қалай күшті, иә, біздің дамыған жеріміз, ема. Так, кеттік адқа, иә, иә, кеттік. Так, мынаны былай қарай бүйтіп қойып жіберейін, рұқсат болса. Опа деп қойып жібереміз. И мынаны новыйдан бүйтіп қойып жібереміз. Осы кезде әдемі болады мынау. Және де мен мына ішке бірінші орынға аламын да мынаны. Так, мына ішке қоямын и мына ішке қоямын. Кеттік сонымен адқа. Короче, біз, пацаны, адқа кетіп бара жатырық. Не болады, білмеймін, но будем надеяться. Жүр, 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 кеттік, кеттік, кір. Бісміллә. Так, менде шамалы ағаштар бар тұғын. Бля, мына аяқ деген не болып жатыр мынау, ема? Обратно келдік біз, болмады мынау, че то болмады. Бізде мынандай ағаштан блок жасап алуымыз керек сияқты, по идее. Бізге өте көптеу, көптеу количествода ағаштан блок жасап алу керек, мынандай полублоктар. Бізде қазір осылардың бәрі жете ма, білмеймін, даже сындыру керек шығар деп ойлаймын. Так, қалғанын бүйтіп төбеге қоямыз иначе. Опа, так, мынаны, ой, блин, мен кәдімгідей нуб болып қалыппын ғой. Так, мынаны енді былай қарай қоямыз да, и мыналардан ағаш сындырып аламыз, өйткені бізде қазір не дейсіңдер ғой, блок, полублоктармен баратын бір островтарға ағаш керек. Короче, примерно жететіндей ағаш жинап алдық и обратно кетеміз. Қазір біз уверенно адқа кіреміз адыммен, әдемі да. Так, енді адқа кіріп көрейік не болатынын. Болар, болар, болмаса болмас. Так, короче, мен өз басым мына жаққа барамын деп шештім. Мына жаққа қарай кеттік, жүр. Осы жаққа қарай, осы жаққа қарай бара беремін мен онда, короче, өйткені мына жақта мен бірдеңе көре бересіңдер ғой, енді білетін шығарсыңдар өздерің де. Так, біз келуін, оп, оп, келдік. И бізде мындай адский душ дей ма, песок душ бар екен. Рома ана жақта тұр күтіп. Так, Рома, кеттік екеуміз мінейік. Короче, мына жақта особо бізге керек нәрсе. Опа, анау мынау, мынау имба, мынау имба, достар, пацаны, мынау имба. Қалай барамыз оған? Так, қалай барамыз? Так, не растерялся и обратно біз мына жаққа қарай ұшып бара жатырмын мен деген, өйткені мынау не екенін қазір көрсетемін сендерге. Бұл да білетін шығарсыңдар өздері, Майнкрафт ойнаған адамсыңдар ғой. Бұл бізде, так, былай қарасам, бізде бұндай блоктар жетіп алтыр, жетіп артылып жатыр екен. Бәрін сындырып аламыз, құдай беріп тұрған блок қой. В общем, мынау атта, шынын айтайын, достар, вообще бізге керекті нәрселер мынау ғана сияқты, басқа вообще дым көрмедім. Так, пиглин көрдім мына іште, этот шошқабас. Но оказывается, басқа ештеңе жоқ мына атта, честно айтайын. Дым, опа, пайдалы нәрсе деп мынау шыққан ғой, прикиньте. И және эндермен бар екен. Эндермен, бері кел. Ойнап айтамын, ойнап айтамын. Долбан. Так, бері кел. Бісміллә, тауып қалдым. Ана шынымен маған қарады ғой да. Ема. Қорқып кеткен, ана жер, ана жер, ана жер. Өзінше өліп жатыр ғой. Маған кім қарады еді, балақай, саған? Так, бүйтіп, бүйтіп көтерілеміз. Бүйтіп, бүйтіп көтерілеміз. Е, ол бізге қарай тіпі жасамайды, байқадыңдар ма? Слишком высокий место ғой, значит, оған. Даже оның өзіне. Так, біз, короче, енді үйге қайтамыз, басқа дым жоқ мына атта, шынын айта келе. Решил поплавать. О, Рома құлап қалды. Так, короче, мен өліп қалғанша лучше қайтамын деп шештім. Өйткені бізде мынау аттан мен деген, шынын айта келе, миым ашып кетті. Былайынан бүйтіп суретке түссек болады, атқа келдік деп, но маған бұндай сурет керек емес. Так, по идее, басқа маған келетін нәрсе жоқ, мен қызығып тұрған. Мыналардың, мына блоктардан басқа, костяной блок, мынау бізде қазір достаточном количестве бар. Опа, короче, бізде мынау эндерменчик қолына не ұстап жүр? Гриб ұстап жүр. Е, эндерменчик. Ей, нифига себе, кел, қырыламыз. Құлап кетті. Все, эндермен өліп қалды. Так, короче, бізде жаңағы керемет біздің способтарымыз, значит, мынау болды. Бізде дофигасын алып келдік, честно айтайын. Мука бізде жетеді абсолютно, братва. Мукадан андай қиыншылық көрмейміз. Мә, саған мынау, сен де маған беріп өтті өздерінің андай нелерін, рахмет саған. Так, мыналарды өшіріп тастаймыз енді. Смело бізге қиналу, анау мынау деген бұл жақта болмайды ғой. Мукамен өсіріп аласың, егіп тастайсың, өсіріп аласың, егіп тастайсың. Өте керемет жағдай болайын деп тұр бізде. Мына қазір, ой, мыш кетпеді ма? Все нормально. Так, мына екеуін сындырып аламын обязательно. Так, мыналар қалғандарын егіп тастаймыз. Так, бізде қазір неге керек, неге алып алды десең, мынау пшеницаны мен анау сиырларымды көбейтемін, өйткені сиырлар бізге тамақ болады скоро. Бізде тамақ ондай қатты көп емес, дефицит, яғни тек пшеницаны, нені жеп отпаймыз ғой, лучше сиырларымыз көбейгені дұрысырақ. Және де мен басқа островтарға баратын боламын ендігі серияда. Короче, біз шамалы егініміздің бәрін өсіріп алайық мына жақтағы, өйткені бізге егін өте қажеті мол заттардың бірі, тем более сәбіз. Сәбізді золотоға қосып, королевский сәбіз жесек болады. Білетін шығарсыңдар өздеріңіз золотой сәбізді. Вот, королевский сәбіз жесек болады. Так что мынаның бәрін егіп тастау керек енді. Так, мен өзім де тойып алайын шамалы сәбізбен. Мынаны өсіріп қойғандарын қараса, ема, күшті болып тұр ғой. Так, сәбіз мына жаққа кетіп қалыпты. Қалған сәбіздің бәрін егіп тастаймыз, өйткені бізге кетей сен деп сындырып тастаймыз. Короче, мына жақ мен өз жерім құнарлы сияқты, по идее, көріп тұрсыңдар ма? Қайта қайта шыға береді өздері, қандай не істетпей ақ, өздерінен өздері үлкейеді уже сразу, көрдіңдер ма? Үлкейіп жатыр. Жерім құнарлы болып тұр ғой мен, значит, иә, уже қанша егін шығарғаннан кейін. Так, мыналарды сындырып, так, мен деген өзіме, так, мыналарды лақтырып кетейін. Короче, өзіме бір цель ойлап таптым. Бері кел, балақай, мен сені өлтіруім керек обязательно, ренжіме, бауырым. Оп, өле қал. И бізде, ну, паутина шықпады. Мен, оказывается, неткім келген, мен жерім шынымен құнарлы екен да, ема. Так, мына талға тиісуге болмайды. Мына талдың бізде әзір тұқымы аз, өте аз тал, екі ақ тұқымы бар. Міне біреуі, міне біреуі. Так что құртып алмау керек қазір. Короче, бізде, опа, нить бар екен ғой, үш нить бар екен. И мен де өзіме лук жасап аламын. Так, по идее, былай емес па да? Кітапта жасап алайын, не миымда ашып тұрмын. Опа, қармақ жасасам болады екен ғой. Қармақ тұрса, по идее, иә, қармақпен мен деген күшті заттар аулап алсам, өте баюым керемет болады. Бір екі рет аулап жіберейінші сендер үшін. Так, мынау, мынау, короче, мынау сендер үшін болады бірінші аулау, екіншісі мен үшін болады. Так, не шығады екен сендер үшін? Ну давай, покажите мне, давай, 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 давай. Ей, болсай. Так, күте тұрамыз онда, сонша көп күтпейміз ғой енді, қанша дегенмен балық аулау ғой әшейін. Так, мынау бір тартса болды, тарту керек. Баяғыда мен кішкентай кезімде мынау әшейін бүйтіп тұрғанға тарта беретін едім, сол кезде шықпай қала беретін, жыным келіп. Опа, осындай тартамыз. Так, сендер үшін бір балық түсті, сырая треска дейтін. Мен үшін не түседі? Давай, мен үшін не түседі, көрсет, давай, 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 давай. Вообще Сендер лайктарыңды басып отыра беріңдер, уақыт құртпай каналға подписаться ет. Мен үшін де сондай балық түсті ғой, короче, бір-бірімізге сай подписчиктермен ютубер болып тұрып қой. Так, короче, менің мынау малдарым қайда? Малдарымның қарны ашты ма? Бір-бірімен жасайсыңдар ма деп ше. Тамақтарын бересің. А, болмай ма ондай? Үлкейсеңдер, сендер, ей. Не бәле, үлкеймейді, әлі күтті. Жарайды, 4 пшеница босқа кетті сонда да. Мына жақта бізде, опа, бізде булыжник аз, кстати. Булыжниктің фермасын жасап қою керек, өйткені біреу сындырып алып кеткен тұғын. Ой, яғни мыналарды сындырып егіп тастау керек обратно. Так, обновил ВК дейді. Мына жаққа не ектің? Мынау не? Ойбой, мына жаққа бұндай егуге болмайды. Сындырып таста. Сындырып таста, сындырып таста. Так, сындырып таста. Бұл жаққа бұндай екпейміз. Так, бізде түн болды, и бізде мына жақта мобтар өте көп шығып жүр. Мен өзімнің жерімді әрлеуге баратсам, әдемілеуге, но бізде мобтар шығып жатыр екен. Мен мобтарды көре алмаймын. Моб, бері кел. Басы істемейтін ана. Басы істемей ма, бірдеңкелер керек менімен ойнайтындар. Так, значит, сындырамыз. Кстати, қай блокты қойған дұрыс? Мынаны ма, мынаны ма, мынаны ма? По идее, мынау әдемірек кететін сияқты. Кәдімгі атқа ұқсатып істейді да, істегесін да. Так, мына жерлерді сындырып, өзінің блоктарын, фирменный блоктарын қойып кетейік та, фирменный. Так, өзі 4-ақ блок екен как раз осындайдың. Жаңбыр жауып жатыр, ё-моё. Опа, кстати, жебемді кәдімгідей қадап жіберіпті мен кіндігім. Опа, бұл қай қадап жіберген жебені. Көрдіңдер ма? Чуть-чуть болғанда тачау кіріп кете жататын еді. Так, мына іштерді сындырып тастаймыз енді. Әдемі болып жатыр біздің порталымыз, оказывается. Мен деген порталды қалай сәндеймін деп ойласам, о, қиын ештеңесі жоқ екен, оказывается, мынандай қылып сәндей береді екенсің ғой. Так, мыналарды да сындырып тастау керек. Сол кезде біз астына песок душ қоямыз. Песок душ бұл вообще әдемі кетеді, шынын айта келе. Так, опа, опа, эндерменчик, бері келе, братишка, братишка. Қайда кетті анау? Не ұстап алған қолына мынау? Ей, опа, мынаның жанына келіп өліп қалған ғой, прикиньте. Да, ну нафиг. Опа, романтический ужин деген тамақ берді, біздің сиырымыз көбейіп жатыр. Так, мына жақты сындыра береміз, онда біз отырып алып, так, все, бізде енді красивый ат пайда болды, өте керемет. Сендерге видео ұнады деген ойдамын. По идее, осымен бітіре беремін ау, өйткені бұл видеода мен ұзақ нәрсе істемеймін, және де күнде біз видео шығарамыз ғой, өйткені күніне 2 видео шығарып тұрық, так что сендер маған ренжімейсіз деген ойдамын. Бүгін кеше де, бүгін де видео екеуден болатын болады. Күнде мен деген уақытымды аямаймын, тем более қазір демалыстың уақыты, сендермен болған мен. Давай кел қарасамыз, а? Так. Ой, о, құлап кеткен ғой анау. Короче, сендермен болған мен Лайт, видео ұнады деген ойдамын. Так, неше шығады? Опа, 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 қар не ауырмай ма? Тым ауырмайды ғой мына қар. Анау. Блин, очки неғып тал киіп қойғансың? Ой, шықпады жал. Опа, кет балақай, кет, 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 кет. Ол менің адамым. Дерзко өлтіремін, ә? Так, мына аяқ негізі тал киюге болмайды ғой, блин, бір түрлі болып қалыпты мынау. Сындырып тастау керек, ё-моё. Қазір түн болып жатыр. Так, менің досымды шашып тастады біреулер. Короче, түн, и бізде мына жақта гоблин, крипер, в общем, өлтіретін нәрсе да, фига, ё-моё. Сендермен болған мен Лайт, менің істейтінім өте жұмыстарым мына жақта толып жатыр, көріп тұрсыңдар. Сау болыңдар, саулықта, амандықта кездескенше. Түк.